Биыл ел экономикасы шамамен 5% өсті. Бұл туралы үкмет отырсында ұлттық экономика министрі мәлімдеді. Әлібек Қуантыровтың сөзінше, жоғарғы көрсеткіш құрылыс, сауда, ақпарат және байланыс сондай-ақ көлік саласына тиесілі. Мәселен, жыл басынан бері елде 13 миллион шаршы метрден астам тұрғын үй пайдалануға берілді. Бұл былтырғымен салыстырғанда шамамен 13% көп. Жалпы мемлекеттік бюджетке 16 триллион теңгеге жуық кіріс түскен. Осылайша жоспар 98% орындалды. Қызмет көрсету секторы бойынша сауда 10%-ден астам, байланыс 8% және көлік секторы 7%-ке өсті. Тау-кен өндіруді есептемегенде негізгі капиталға салынған инвестициялардың өсуі 17,5% болды. Барлық негізгі көрсеткіштер бойынша Абай, Батыс Қазақстан, Жетісу, Қызылорда облыстарында және Алматы қаласында көрсеткіштер жақсы. Жыл соңына дейін барлық өңірлер әлеуметтік экономикалық дамудың нысаналы көрсеткіштеріне қол жеткізуі тиіс.